Эфирде жаңалықтар, армысыздар, студиядан Өрбек Жәлел. Теміртау қаласында жастарды жұмыспен қамту орталығы ашылды. Мұнда кәсібін бастағысы келетін талапты азаматтарға құқықтық көмек көрсетіліп, жеңілдетілген несиеге қол жеткізудің жолдары түсіндірілмек. Себебі қазір бизнеске бет бұрып жатқан жастар қатары артып келеді дейді мамандар. Бірақ көпшілігі мемлекеттік бағдарламалардан бейхабар. Енді жыл соңына дейін бұндай орталықты облыстың барлық ірі қалаларында ашу жоспарда. Осылайша бірер жылда жастар арасындағы жұмыссыздықты жою міндет тұр. Ардақ Асылханұлы осы өңірден. Мейірім Орынбаев осыдан 3 жыл бұрын тағдырдың жазуымен арбаға таңылған. Мойын омыртқасына зақым келген ол Талдықорғанда ем алып, бір жылда жақсы нәтижеге қол жеткізіпті. Кейін үйіне оралған соң мүгедектерге көмек көрсету орталығын Балқаш қаласында ашуды ұйғарған. Қазір мұнда 5 адам еңбек етеді. Нәтижесі бар, уже 2-3 адамдай қайтып аяғына тұрып, дәретіне қайтадан өзі бара алатындай халге жетіп жатыр. Ендігі жоспарлар мына қалалық әкімнің грантын ұттық 1 000 000 теңге. Оған енді алашса тағы да 5 тренажер қосылады. Уже заказ бердік, бұйыртса уже келеді. Ал Думан Бейсенаев шаңғыдан әуесқойлар арасында халықаралық жарыстардың жүлдегері. Жанына жақын кәсіпті табыс көзіне айдалдыру үшін ол Қарқаралы мемлекеттік ұлттық табиғат паркінен 5 жылға жалға жер алып, шаңғы базасын ашты. Келешекте жас кәсіпкер бұл алаңда үлкен жарыстарды ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Адамдар белсенді келіп жатыр. Қысқы туризмді өте жақсы. Шаңғымен жүгіру, мысалы жаңағындай таудан сырғанау, осындай әсем табиғаттың аясында келешекте ұзақ мерзімге аламыз деген ойымыз бар. Бұл бастамасы келешекте бұйырса бұл жер үлкен шаңғы базасына айналады, шаңғы трассасына жарық өткізіледі. Қазір кәсіп ашқысы келетін жастар өте көп, бірақ көпшілігі жолын біле бермейді. Мемлекеттік көмектен бейхабар. Оларға кеңес беру үшін Теміртау қаласында жастарды жұмыспен қамту орталығы ашылды. Бұған дейін дәл осындай орталық Қарағандыда жұмысын бастаған болатын. Бүгінгі таңда 77 адам келіп, оның 6-ауы жұмысқа жолдама алды, 23-і қайта оқуға, қалғандары осы кеңес алды. Қалай қайда жұмысқа тұруға болады, қандай бизнес ашуға болады осы мақсатта. Енді Қарағанды қаласының теміржол вокзалында, сонымен қатар Алтынарба, Горняк және Арай базарларында осындай жұмыспен қамту орталықтары ашылады. Қазір өміршең бизнес жобасы бар жастарды қолдау үшін облыс, қала және аудан әкімдерінің қайтарымсыз гранттары да беріліп келеді. Осы күнге дейін 300-ге жуық азамат 100 миллион теңге көмек қаржалған. Жалпы қазір облыста 291 мың жас болса, соның 7 мыңға жуығы жұмыссыз екен. Жастар жылында олардың басым бөлігін еңбекке тарту көзделіп отыр. Ардақ Асылханұлы, Сайлау Игілік, Хабар 24, Қарағанды облысынан. Батыс Қазақстан облысындағы бройлер фабрикасы толық қуатына шықты. Бұл кәсіпорынды 2017 жылдың 1990 айында жалпыұлттық телекөпір барысында елбасының өзі ашқан болатын. Өткен жыл ішінде өңірде 7200 тонна тауық еті өндірілді. Айта кетелік, облыс тұрғындары жылына 12000 тонна құс етін тұтынады. Соның 25%-ын қазір бройлер фабрикасы жауып отыр. Оның сыртында Атырау, Ақтауға да жібереді. Осы кәсіпорынның ашылуымен облыста тауық етінің өндірісі 8,6 есе өскен. Бір жыл бұрын Жәрдем Сүндетов кәсібін өзгертіп, күзетшіліктен тауық етін өңдеушіге айналды. Жаңадан ашылған бройлер фабрикасында осы Жәрдем сияқты жұмыс тапқандар көп. Бір күн істеп, бір күнде малам, зарплаттары вовремя береді, бәрін кешікпейді. Кісілерді жұмысқа алып келіп, алып кететін автобустары бар, тамақтарын береді. Қасында ауылдарда, жақын ауылдарда, қаладан жігіттерге, қыздарға бәріне жұмыс бар. Фабрикада 238 адам жұмыс істейді, соның 70%-ы ауылдық жерлерден. Негізгі өндіріс орны Зеленов ауданындағы Шапов ауылында орналасқан. Мұнда бір маусымда 3 миллион балапан семіртіледі. 45 күнде бройлерлер 2,5 келіге дейін салмақ қосады, сосын союға жіберіледі. Ет сапасының басты кепілі құнарлы азық дейді мамандар. Дәмі жұмсақтығы жағынан біздікі Беларусьтікінен артық болмаса кем емес. Оған басты себеп Қазақстандағы қатты бидай мен жүгердің сапасы жоғары, ал Беларусьте азыққа жүгер қоспайды. Себебі бұл дақыл оларда тым қымбат. Өңірде ет бағытында жұмыс істейтін 2 құс фабрикасы бар. Жүгері, арпа, бидай сияқты қажетті азықты жергілікті шаруалардан алады. Биыл кәсіпорын 250 гектар суармалы жерге жүгері егуді жоспарлап отыр. Салқындатылған ет өнімдері
сауда орындарына жіберіледі. Батыс қазақстандықтар жылына 12 000 тонна тауық етін тұтынады екен. Бұрын оның бәрі Ресей, Беларусь, Украинадан жеткізілетін. Енді бройлер фабрикасы осы сұраныстың 25%-ын жауып отыр. 2019-2020 жылы тағда екесе үлкейтуге жоспарлаймыз. Проекттеріміз банк арқылы қарастырылып отыр. Сол өсіретін цех саламыз. Жалпы өңірде азық-түлік өндірісі өріс алып келеді. Мысалы, өткен жылда 24,5%-ке, ал ет 5 есеге көп өндірілген. Мағауия Қалиев, Руслан Ғазезов, Батыс Қазақстан облысы, Хабар 24. Жахан жаңалықтармен жалғастырамыз. Мексиканың Идальго штатындағы жанармай құбырының бірінде жарылыс болып, соңы алапат өртке ұласты. Салдарынан 20 адам қаза тапты. Тағы 71 тұрғын жарақат алды. Қайғылы оқиғаға адамдардың құбырды тесіп, сол жерден шикізат ұрлауы себеп болған. Бірақ жарылыс нақты қалай болған әзірге белгісіз. Қазір жапа шеккендерге көмек көрсетіліп, жақын маңдағы тұрғындар қауіпсіз жерге көшірілді. Оқиғаға қатысты тергеу жүріп жатыр. Айта кетейік, Мексикада құбырдан жанармай ұрлау жиі кездеседі. Мысалы, өткен жылы Pemex компаниясы ұрылардың кесірінен 3 миллиард доллар шығынға батты. Испанияда тереңдігі 100 метрден астам тар құбырға түсіп кеткен 1,5 жастағы баланы құтқару операциясы әлі жалғасуда. Тоталан қалашығының маңында жүріп жатқан шараға 100 маман жұмылдырылған. Диаметрі 25 сантиметрлік құбырға камера түсірілді, бірақ ол 70 метрге жетіп тұрып қалды. Онда бүлдіршіннің шашы көрінген, алайда бөбектің жағдай әлі беймәлім. Енді инженерлер балаға жету үшін тік және көлденең үңгір қазуға кіріскен. Әдетте бірнеше ай кететін жұмысты құтқарушылар бірнеше күнде бітіруді жоспарлап отыр. Бірақ жер бедері көп қиындық туғызуда. Еске сала кетейік, қаңтардың 13 күні Тоталан қалашығының маңында Юленнің отбасы достарымен көкке шығып, бала байқаусызда 107 метрлік құбырға құлап кетеді. Куәгерлер барлығы қасқағым сәтте болды дейді. Полиция оқиғаға қатысты тергеу жүргізіп жатыр. Құбырды Юленнің атасы қазған деген болжам бар. Боготадағы жарылыстан кейін Колумбия президенті Иван Дуке ұлттық азат ету әскері көтерілісшілерінің Кубадағы бітімгерлерін тұтқындауға бұйрық берді. Шешім ұлттық қауіпсіздік кеңесінің отырысында қабылданды. Президент бұл қадам көтерілісшілердің лаңкестік әрекетті тоқтатпауына байланысты қолға алынғанын жеткізді. Ол сондай ақ енді қарулы топтармен келіссөз тек халықаралық бақылаушылардың қатысуымен ғана жүзеге асатынын айтты. Еске сала кетейік, бейсенбі күні Колумбия астанасы Боготадағы ұлттық полиция академиясының ғимаратында жарылыс болып, 21 адам қаза тауып, 70-ке жуығы жарақат алды. Қорғаныс министрлігі лаңкестікті дәл осы ұлттық азат ету әскері тобы ұйымдастырды деп мәлімдеді. Ливия жағалауына жақын жерде мигранттар мінген кеме апатқа ұшырап, 20 босқын қаза тапты. Оқиға Сицилия бұғазында болды. Осы ауданда ұшып жүрген италиялық әскери ұшақ келімсектер кемесінің батып бара жатқанын байқап қалған. Сөйтіп мигранттарды құтқаруға дереу тікұшақ жұмылдырылған. Нәтижесінде әскерлер тек 3 келімсекті аман есен құтқарып алған. Оқиғаға қатысты Италия ішкі істер министрі Маттео Сальвини, мигранттар үшін еуропалық порттар ашық болса, мұндай қайғылы оқиғалар жалғаса береді деп пікірін білдірді. Себебі адамдарды заңсыз тасымалдаумен айналысатын қылмыстық топтар өз істерін жалғастыра береді дейді ол. Ал күтуден төзімі таусылған мигранттар ақ аумағына өту үшін түрлі әрекеттерге баруда. 376 босқын шекарадағы қабырғаның астын қазып өтті. Бұл туралы америкалық ABC телеарнасы хабарлады. Ақпарға қарағанда келімсектер 4 метрге жуық қабырғаның астынан 1,5 метрлік өткел қазған. Содан кейін ақ аумағына өткен соң өз еріктерімен шекарашыларға берілген. Айта кетейік, қазір ақ пен Мексика шекарасында өткен күз айларында орталық және Латын Америкасынан шыққан бірнеше мың мигрант шоғырланған. Себебі президент Трамп бұл елдерден мигранттарды қабылдауды қатаңдатып, шекараны күшейткен. Салдарынан ақшқа заңсыз өту оқиғалары жиілеген. АШ президенті Дональд Трамп үкіметтік дағдарысқа қатысты елде төтенше жағдай енгізбейді. Бұл туралы CNN телеарнасы хабарлады. Себеп бұған дейін сарапшылар ағы басшысы бүгін түнде халыққа жолдау жасап, шатдаунға қатысты төтенше жағдай енгізу мүмкін деп айтып келген. Бірақ ақпарат құралдары Трамп жолдауда демократтарға тек
келіссөз бастауды ұсынады деп отыр. Еске сала кетейік, ақшта 1990-ның 22-сінен бері кей мемлекеттік органдарды қаржыландыру тоқтатылып, 800 мыңнан астам қызметкер ақысыз демалысқа жіберілген. Оған Трамптың биылғы бюджетке Мексика мен шекарада қабырға тұрғызу үшін 5,5 миллиард доллардан астам ақша сұрауы себеп. Конгрессте басымдыққа ие демократтар бұл жобаға тек 1 миллиард 300 миллион доллар жеткілікті деп Трампқа қарсылық танытуда. Кубада такси қызметін көрсетуге арналған алғашқы мобильді қосымша іске қосылды. Субе немесе отыр деп аталатын қосымшаны жергілікті жас мамандар ойлап тапқан. Таксистер мен жолаушыларды байланыстыратын қосымша тегін. Ол тұрғындардың жүргізушілермен тікелей сөйлесіп баратын жерін және жол ақысын келісуге мүмкіндік береді. Жаңа қосымша жүргізушілерге де таптырмас қолдау болды. Себебі үкімет көлік дағдарысына байланысты такси жүргізушілерінің төлемдерін, бағыттарын және қанша жанармай сатып алатынын бақылауға алған. Салдарынан көп адам үйренген жұмысын тастап кетуге мәжбүр болған. Ал мобильді қосымша осыдан туған қиындықтарды жеңуге көмектесті дейді олар. Қосымша кәсібімізге үлкен өзгерістер әкелді. Осының арқасында жұмысымыз жеңілдеп, тиімді бола бастады. Мен қосымшаны бірнеше рет пайдаланып көрдім. Өте жақсы ойластырылған. Бұған дейін кей кездері көшеде такси ұстау үшін 40 минут кететін еді. Енді оларды шақыру әлде қайда тез әрі жеңіл болды. Жаңа қосымшаның қолданысқа енгізілгеніне бір айдан асқан, бірақ ол көптің көңілінен шықты. Тек адамдар сапар үшін төлемді ақшалай беру керек, себебі аралды елде әлі күнге дейін онлайн транзакция жоқ. Астанада Евгений Онегин операсының премьерасы өтеді. Жетекші режиссерлердің жаңа көзқарасымен спектакль жаңа деңгейде көрсетіледі дейді ұйымдастырушылар. Әлемдегі ең танымал туындының дайындық барысымен тілшіміз Ғазиза Мұхамеджанова танысып келді. Тылсым табиғат көріністері мен жануарлар, айналмалы сахна мен LED-экрандар. Евгений Онегин операсының премьерасында көрерменді талай қызық күтіп тұр. Дайындық қызу жүріп жатыр. Онегиннің ролін Сүндет Байғожин мен Талғат Мұсабаев сомдайды. Ал Татьянаның партиясын Галина Чеплакова мен Айгүл Ниязова орындайды. Я как исполнительница главной партии Татьяны Лариной. Мен бұл кейіпкердің бейнесін сомдауға үлкен жауапкершілікпен қараймын. Себебі Татьяна Ларина Чайковскийдің операсындағы басты кейіпкер. Сюжеттің негізгі идеясы мен күрделілігі осы ғажайып нәзік қыздың образында беріледі. Сондықтан әнші ретінде, әртіс ретінде режиссердің қойған талаптарын орындап, көрерменге оның ішкі жан дүниесіндегі сезімдерін жеткізу өте маңызды. Спектакльге театрдың хор, балет ұжымы мен оркестр. Бір сөзбен айтқанда шығармашылық труппаның барлық қызметкерлері қатысады. Я буду исполнять эту оперу на скрипке знаменитого мастера Иосифа Гварнери. Мен бұл операны атақты Иосиф Гварнеридің 1685 жылы жасалған скрипкасымен орындаймын. Сіздер Гварнери, Стадивари, Амати сынды шеберлер туралы естіген боларсыздар. Бұл аспап мен үшін өте қымбат. Біздің басты миссиямыз музыканы жақсы орындап, сапалы қойылым арқылы көрерменнің көңілінен шығу. Пушкин дәуіріндегі қыз-келіншектер дәл осындай киім үлгісімен жүрген. Менің үстімдегі көйлек хор әртістеріне арнап тігілген. Оған 12 метр мата жұмсалған. Жалпы қойылымға 250 костюм тігіледі. Әртістердің костюмдері 19-шы ғасырдағы орыс шаруалары мен ақсүйектерінің бейнесі негізінде жасалған. Кейіпкерлердің киімдері театр цехында тігілген. Олардың түрі мен түсі басты рөлдегілердің жасына сай өзгеріп отырады. Учитывая, что мы должны уже Костюмдерді толық тапсырмас бұрын әртістер оларды дайындыққа киіп шығу керектігін ескерсек, шамамен 90%-ға дайын деуге келеді. Материалдарды Мәскеуден алдырдық. Көйлектердің етегі ұзын, жені үлкен болғандықтан мата көп кетті. Әсіресе тафта матасын қолдандық. Премьераға Қазақстан, Италия және Белоруссияның үздік режиссерлары мен хореографтары қатысады. Қоюшы дирижер Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Алан Бөрібаев. Қойылым тобының құрамында италиялық дирижер Давида Ливермор да бар. Евгений Онегин операсы Ақпанның 8-і мен 9-ы күндері Астана опера және балет театрында сахналанады.
Газиза Мухаммеджанова, Ержан Рахманбердиев, Хабар 24, Астана. Павлодарда Наум Шафердің музей үйін оңтайландыру туралы қабылданған шешім көпшіліктің қызу талқысына түсті. Бірегей мәдени ошақты жеке музей мәртебесінен айыру, ондағы құндылықтардың жойылуына әкеп соғу ықтимал. Дабыл қаққан қоғам белсенділері үкімет басшысынан көмек сұрап хат жазды. Ал профессор Наум Григорьевич Шафер өзінің мол мұрасын мемлекетке тапсыратын мәлімдеді. Тақырыпты тілшіміз Қарлығаш Қасиетова толықтырады. Тарихтың дауысты шежіресі – бұл әлемдегі жалғыз грампластинкалар музейі. Оның алтын қорында 27 мың күйтабақ сақталған. Танымал адамдардың шығармалары, сирек жазбалар, ақын жазушылардың дауыстарын осы жерден табуға болады. Мұндағы әрбір күйтабақтың өзіндік жеке тарихы бар. Бұл музей 2001 жылы Наум Григорьевич Шафердің жеке күйтабақтар коллекциясының негізінде ашылған. Мұндағы ең алғашқы граммофон күйтабақтарының жазылуы 1898 жылмен белгіленіпті. Бұл жерге біз жиі келеміз, сондықтан күйтабақтар шаң басып, босқа жатқан жоқ. Оқу залы, концерттік зал бар. Әр аптаның жұма күндері өткізілетін музыкалық кештерде коллекциядағы әуендерді тыңдаймыз. Керемет бай фанатекаға шетелдіктер талай тамсанған болатын. Наум Шафер Евгений Брусиловскийдің шәкірті, ұстазы сияқты қазақ өнеріне ғашық. Өткен ғасырдың ортасында ел аралап жүріп, мол мұра жинаған. Оның қорында Күләш Байсейітова, Жамал Омарова сынды көптеген қазақ әншілерінің алғаш таспаға түскен әндері бар. Нот арқылы туындының орындалу шеберлігін, әуеннің ырғағын, стилін жеткізу мүмкін емес дейді ол. Мына күйтабақ 1935 жылы шыққан екен. Онда Кеңес және Бал Браун күйлері жазылыпты. Профессор оңтайландыруға қарсы емес, тек музейді республикалық кино, сурет және дыбыстық құжаттар мұрағатының бөлімі етуді сұрап отыр. Өйткені сирек дыбыстық жазбаларды сақтау талаптары да ерекше. Жинақтардың көпшілігі түп нұсқа, ал фонотекамен жұмыс істейтін арнайы мамандарға жет. Менің туыстарымның ешқайсысы бұл коллекцияға көз тігіп отырған жоқ. Өзімнің есімімді сақтап, Наум Шафер музейі деп қалдырғым келіп отырған жоқ. Өмір бойы жинаған коллекциямның келешегі алаңдатады. Сондықтан мемлекетке тапсырғым келеді. Алматыда кино, сурет және дыбыстық құжаттар сақталатын мемлекеттік мұрағат бар. Соның бөлімшесіне айналдырса дұрыс болар еді. Биылдан бастап Шафер музейі облыстық әдебиет және өнер музейінің бір бөлімшесі ретінде тіркелді. Ал профессор әдіскер болып жұмысқа қабылдануы тиіс екен. Осы салаға жауапты мекеменің мұндай қадамға баруына нақты себеп бар. Жекеменшік коллекцияны мемлекеттен қаржыландыру заңға қайшы. 2001 жылдан бері Шафердің музейіне бюджеттен 110 миллион теңге қаржы бөлінген. Ал 88 жастағы Шафер осы мекеме директорының орынбасары ретінде 8 жылда 24 миллион теңге көлемінде еңбек ақы алыпты. Мемлекеттік органдар тарапынан болған тексеруден кейін бізге мемлекет есебінен жеке коллекцияны сақтауға болмайды деген ұсыныс жасалды. Павлодардағы күйтабақтар музейінің болашағы бұлыңғыр. Зиялы қауым араша сұрап, үкімет басшысына хат жазды. Ал жасы 90-ға таяған қарт профессор Наум Шафер бүгін өмір бойы жинаған коллекциясын мемлекетке аманат етемін деп ресми мәлімдеме жасады. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Миницкий, Хабар 24, Павлодардан. Астанада Самұрық 2019 қысқы ралли-спринт бойынша Қазақстан кубогының бірінші кезеңі өтіп жатыр. Оған 40-тан астам спортшы қатысуда. Мұз үстінде ұйымдастырылған жарыста кәсіби және спорттың бұл түрмен енді айналысып жүрген автошабандоздар бақтарын сынап отыр. Бүгінгі сайыстың ең жас қатысушысы 15 жаста. Айта кету керек, автобәйгеге кез келген көлік жүргізуші қатыса алады. Ол үшін темір тұлпарын қайта жарақтандырып, арнайы киім сатып алуы тиіс. Сонымен бірге көліктің ішінде өрт сөндіргіш құралдары да болуы шарт. Ралли-спринттің келесі кезеңдері Қарағанды мен Павлодар қалаларында, ал ақтық сайыс ақпан айында Елордада өтеді. Бүгінде бұл автододаға қатысу үшін еліміздің 8 өңірінен өтініштер келіп түсті. Бәсеке өте жоғары. Жарыс жолда оңай емес. Бірі тайғанақ бұрылыстарды сүрініп жатса, енді бірі қарға батып қалып жатыр. Айтар ақпарымыз тәмәм, эфирде қайта жүздескенше.